Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Динара Кунафина, сурдо аудармада әріптесім Жанбота Сарсенбаева. Қазақстандық мектептер қауіпсіздік тексерісінен өтеді. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов осындай тапсырма берді. Ол елордалық 58-ші мектеп гимназиясына антиваксерлердің енуіне байланысты болған оқиғадан кейін осындай шешім қабылдады. Еске сала кетейін, бұған дейін желіде балаларға ата-анасының келісімінсіз екпе салынды деген видео тараған болатын. Елордалық білім басқармасының баспасөз қызметі балаларды вакциналау туралы ақпаратты жоққа шығарды. Кейін антиваксер Айна Бакеев жалған ақпарат үшін 10 күнге қамауға алынды. Министрі жағдай туралы да түсінік берді. Оның айтуынша, мектепте ішкі тәртіп ережелері бұзылған, олы білім беру мекемесі дер кезінде жауап бермегенін және алгоритм бойынша шаралар қабылдамағанын атап өтті. Орын алған жағдай мектептердегі қауіпсіздік мәселесі толық шешілмегенін көрсетеді. Сондықтан қарашаның екінші жартысында бүкіл ел бойынша қосымша тексеру жүргізіледі. Батыс Қазақстан облысында қаржы пирамидасын құрғандар 400-ден аса адамды тақырға отырғызған. Қазақстан Республикасының қаржылық мониторинг агенттігінің сол өңірдегі аумақтық департаментінің қызметкерлері екі ұйымдастырушыны ұстады. Олар WhatsApp әлеуметтік желісінде ортақ чат ашып, салымшыларға салған ақшасын 100% өсіммен қайтарып береміз деп уәде еткен. Қаражатты олар қолма-қол және банк карточкасына аудару арқылы алып отырған. Тергеу барысында бір салымшы пайданы басқа салымшылардың есебінен қаржысынан берілгені анықталды. Ұйымдастырушылар кәсіпкерлік қызметпен айналыспаған. Лидер Алдын Тұмар және Великая Будущая қаржы пирамидасының жалпы 435 адам салымшы ретінде қатысқан. Оның жалпы құны 63 миллион теңге құраған. Қазіргі күнде ұйымдастырушылар Орал қаласының сотының үкімімен 5 жылға бас бостандығынан айырылған. Ал Түркістан облысында қаржы пирамидасына қатысы бар деген 26 адамның үстінен қозғалған 1000 томдық қылмыстық іс сотқа жолданды. Қазір алдын ала тыңдау процесі жүріп жатыр. Күдіктілер Индиго 24 деп аталатын өңірдегі ең ірі қаржы пирамидасын құрды және соған қатысы бар деп айыпталып отыр. Сыбайластардың әрекетінен еліміздің бірнеше өңіріндегі 2000-нан аса тұрғын зардап шеккен. Келтірілген шығын 3 миллиард теңгеден асады. Осы іске байланысты 25 адам қамауға алынды. Олар Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент және Түркістан облысынан. Тағы біреуі іздестіріліп жатыр. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің арнайы бұйрығымен Түркістан облысы полиция департаментінің базасында арнайы тергеу тобы құрылды. Ол топқа 5 облыстың 30 тергеушісі кірді. Нәтижесінде осы қылмыстық топтың ұйымдасқаны дәлелденді. Қазіргі таңда осы қылмыстық іс 950 томнан құралған айыптау актісімен сотқа жолданды. Елімізде жыл басынан бері 15 қаржы пирамидасының қызметі тоқтатылды. Қаржылық мониторинг агенттігі зардап шеккендерге 2,3 миллиард теңге қайтарып берді. Бұл туралы бүгін мемлекет басшысымен кездескен қаржылық мониторинг агенттігінің төрағасы Жанат Елиманов мәлімдеді. Қасым Жомарт Тоқаевқа агенттік басшысы саладағы бірқатар мәселелерді баяндады. Әсіресе қаржы пирамидаларын жабу жөнінде жүктеген тапсырмасын іске асырылу барысын жеткізді. Президент агенттік басшысына құқық қорғау және басқа да мүдделі органдармен бірлесе отырып, аталған бағыттағы жұмыстарды жандандыруды тапсырды. Мемлекет басшысы азаматтарды қаржы пирамидаларына тартуға жол бермеу үшін шаралар кешенін қабылдау керектігін айтты. Қостанайда мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері жүргізуші куәлігін сатқан. Олардың қолынан арнайы сынақтан өтпегендер де куәлік алып келген. Ал емтиханды алдын ала дайындалған өзге тұлғалар тапсырған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Ақмола облысында да дәл осындай заңсыздықтың жолын кесті. Онда сынақ тапсыратын компьютерлер қашықтан басқарылған әшкерленді. Тергеу барысында 1000-нан аса жүргізуші куәлігі тексеріліп, жалған анықтамалар жойылды.
Қаржылық мониторинг агенттігі Ресейге темекіні контрабандалық жолмен өткізгендер тұстады. Департамент қызметкерлері акциздік маркасы жоқ темек өнімдері тиелген көлікті шекара аспақ болған жерінде тоқтатқан. Жеке кәсіпкер Махмудов 319 мың қорап темекіні 2020 жылы Алматы қаласында сатып алған. Ол тауарды көлікке тиеп, Батыс Қазақстан облысы арқылы Ресейге жөнелтпек болған. Пысықай өзінің заңсыз әрекетін жасыру үшін қосымша 24 мың қорап акцизделген темекіні сатып алып, оны бүркеме ретінде пайдаланған. Махмудовқа 2 миллион 700 мың теңге көлемінде айыппұл салынды, ал акциздік маркасы жоқ өнімдер жойылды. Орал-Атырау тас жолында жол апаты болды. 30 жасағы жүргізуші басқарған Ford Transit көлігі жүйткіп келе жатып, жылқы үйіріне соқтығысқан. Салдарынан 4 бас жылқы мерт болды. Абырой болғанда жүргізушінің өзі аман. Қазір полиция мал иесін анықтап жатыр. Егер кінәлі екен анықталса, ол айыппұл төлеуі мүмкін. Енді ауарай мәліметтермен жалғастырақ. Елорда мен 6 өңірде дауылды ескерту жарияланды. Бүгін Нұрсұлтан мен Ақмола өңірінде тұман түсіп көктайғақ болады. Ал күндіз бұрқасын күтіледі. Батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 15-20 метр болмақ. Ал Қарағанды облысының солтүстігі мен шығысында тұман түсіп көктайғақ болуы ықтимал. Синоптиктердің болжауынша түнде солтүстік Қазақстан облысының басым бөлігінде қар жауады. Сонымен қатар күндіз Қызылордада жел күшейеді. Батыс Қазақстан облысының солтүстігінде және Оралда түнде және таңертен тұман түседі. Алматының орталығындағы бірнеше дәмхана жұмысына тұрғындар наразылық білдірді. Айтуларынша, бірінші қабатта орналасқан кафелер санитарлық талаптарды өрескел бұзып отыр. Асханадан шығатын сан алуан иістен жүрек айнып бас айналады дейді. Оны кафе иелеріне де жергілікті әкімдікке де айтқанымызбен нәтиже жоқ деген жұрт арнамызға хабарласты. Гоголь мен Панфилов көшелерінің қиылысындағы бұл үйдің бірінші қабатында коммерциялық нысандар орналасқан. Орталық болған соң бұл маңда кісі қарасы көп. Фастфуд өнімдерін дайындап сатуға өте қолайлы орын. Бірақ асқарадан тарайтын түрлі иістен жоғары қабатта тұратындар әбден жалыққан. Жағымсыз иіс жаз айларында төңірек талып кетеді. Өйткені кафелері санитарлық талаптарды сақтамай отыр дейді тұрғындар. Бірнеше жиналыс жасадық, хат жаздық, бәрі инстанцияларға, якиматқа, санпединстанцияға жаздық. Енді қазір санпиндистанты мониторинге нетеді, что мониторинг қазір осы тексер алмаймыз, шыға алмаймыз деп, осындай жауап береді. Санитарлық талапқа сай дәмханадан шығатын ауа арнайы орнатылған ауыз сорғыш арқылы сыртқа кету керек, бірақ екі кафеде де ол қойылмаған. Терезеден шығарылған бір ғана ауыз сорғыш аздық еткен соң, қалған үшеуін қабырғадан тесіп шығарған. Бұл да талапқа сай емес дейді тұрғындар. Ал кафе иелері болса сұхбат беруден бас тартты. Жағдайды Алмалы аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі мен кәсіпкерлік палатасының өкілдері түсіндірді. Кәсіппен шұғылдануды бастаған тұлға ең алдымен рұқсат құжаттарын рәсімдеуі керекті. Бұл жағдайда кәсіпкер сол үйдің тұрғындарының келісімін алғаннан кейін ғана нысанды тұрғын үй қорынан шығарып алуы қажет еді. Кафенің иесі вентиляциялы ауа сорғышты орнатуға кіріскен еді, бірақ ол үшін барлық тұрғын келісімін беру керек. Әзірге келісім болмай отыр, сондықтан вентиляциялық құрылғыны орнату жұмысын тоқтату керектігін ескерттік. Бұл үйде 34 пәтер бар. Жақында тұрғындар пәтер иелері кооперативінен шығып, өздері мүлік иелері бірлестігін құрған. Тұрғындар дәмханалардың жұмысына қарсы емеспіз, бірақ санитарлық талапты сақтасын дейді. Дегенмен асханадан шығатын ауа сорғыштың орнатылуына бірі келісімін берсе, қалғаны қарсы болып отыр. Сондықтан кәсіпкер тұрғындармен жиналыс ұйымдастырып, өзара мәмілеге келуі қажет. Алмас Садуақас, Нұрдәулет Жақсыбаев, хабар 24, Алматы. Өзгеде жаңалықтары, елімізде ұлттық парк аумақтарында экологиялық ережені бұзатындарға қолданылатын жаза күшейтіледі. Экология министрлігі осы орайда заң жобасын әзірледі. Оған сәйкес ерекше қорғалатын аумақтарда режимді бұзу және ұлттық парктерде туристік рекреациялық қызметті іске асыру нормаларын бұзғаны үшін заңды тұлғалар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Бүгінде ондай талап қойылмаған. Оған қоса қатты тұрмыстық қалдықтарды тастауға қатысты әкімшілік жауапкершілік те күшейтілмек.
биылғы жылдың 9 айында ерекше қорғалатын ұлттық парктерде 1800-ден астам тексеру жүргізілген. Нәтижесінде санитарлық талаптарды бұзудың 118 дерек анықталды. Еске сала кетсек, елімізде 10 мемлекеттік табиғи қорық, 13 ұлттық парк, 6 мемлекеттік табиғи резерват бар. Бүгінде ұлттық парктерде экологиялық туризмді дамытудың концепциялары жасалған. Лиялатау ұлттық паркі айта кететін болсақ, 40-45% қазір уақытта ол жүзеге асырылды. Басқа ұлттық парктер, Көлсай көлдері, Чарын ұлттық парктерінде қазір уақытта сол жұмыстар 21-ші жылы басталды. Енді пайыз мөлшерінде есептеген жоқпыз, бірақ қазіргі барып жатқан саяхатшылар уже оң нәтижесін абаттандырылған басқа да сондай жағдайларды көруге уже болады қазір уақытта. Басқа ұлттық парктер бойынша қазір уақытта концепция әзірленіп жатыр. Қазақстан жаңартылатын энергия көздерінен өндіретін қуат көлемін 3-15%-ке дейін артырады. Сондай қалдағы 4 жылда 2 миллиард түп ағаш отырғызылып, көміртекті сіңіру әлеуетін ұлғайтпақ ниетте. Осылайша көмірден өндірілетін энергия үлесін 70-40%-ке дейін төмендетпек. Бұл туралы климат саммитінде премьер-министр Асқар Мамин мәлімдеді. Сонымен бірге үкімет басшысы еліміздің Орталық Азиядағы аймақтық климаттық хабы болуға дайын екенін растады. Қазақстан орман мен жерді пайдалану декларациясына, сондай-ақ бұл салада жастарға білім беру міндеттемесіне қосылды. Шара барысында Асқар Мамин бірқатар мемлекет басшыларымен кездесті. Сапар қорытындысы бойынша Қазақстан, Ұлыбритания және Солтүстік Ирландия құрама корольдігі стратегиялық серіктестік және климаттың өзгеруіне қарсы әрекет ету жөнінде бірлескен мәлімдеме жасады. Шетел жаңалықтарына тоқталайық. Глазгодағы халықаралық климат конференциясында Үндістан ауаны ластайтын парникті газдың көлемін азайтуды кешіктіретінін мәлімдеді. Дүйсенбі күні әлемнің ондаған көшбасшы елдері Шотландияда жаһандық жылыну мәселесін шешу жолдарын талқылады. Біріккен корольдіктегі тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Таңертеңнен бастап, мыңнан астам делегат пленарлық отырыстарға үлгеру үшін ұзын сонар кезекте тұр. Олардың көпшілігі COVID жұқтырмау мақсатында бетперде таққан. Көріп тұрғандарыңыздай, саммит өтіп жатқан көрме орталығының аумағында адам өте көп. Әлеуметтік арақашықтықты сақтау қиын. Ұйымдастырушылар шара басталғаннан кейін халықты ішке кіргізуді тоқтатып тастады. Біріккен ұлттар ұйымы өкілдері мұны коронавирусқа байланысты қабылданған шешім деп түсіндірді. Билік қатаң санитарлық талаптардың сақталып, Ұлыбританияда вакциналау науқанының өте жоғары деңгейде өткізілгеніне қарамастан, конференция COVID ауруының кеңінен таралуына әсер етуі мүмкін екендігін мойындады. Ғимаратқа кіре алмаған қатысушыларға шараны онлайн көру ұсынылды. Халықтың көпшілігі Үндістан премьер-министрі Нарендра Модидің мәлімдемесін күткендей болды. Өйткені Үндістан Қытай, ақш және Еуроодақтан кейін қоршаған ортаны ең көп ластайтын 4-ші ел. Мен климаттың өзгеру проблемасына өте мұқият қараймын. Бірақ Үндістанның экономикалық әлеуетіне нұқсан келтіргім келмейді. Біз ауаны ластауды 2050 жылға қарай емес, 2070 жылға қарай нөлге жеткізуге уәде береміз. Бұл конференцияның негізгі миссиясына сәйкес келмейтіні рас. Бірақ басқа амал жоқ. Дәл осы сәтте көшеде конференцияның ұйымдастырылуына қарсылық білдірушілердің наразылық акциясы өтіп жатты. Швед экобелсендісі Грета Тунберг форумнан кейін ештеңе өзгермейді. Бос сөзден батыл әрекетке көшетін уақыт келді деп мәлімдеді. Конференцияға тек саясаткерлер мен қолында билігі бар адамдар ғана қатысып жатыр. Олар біздің бүгініміз бен болашағымызға алаңдаймыз деп өтірік айтады. Саммитте есте қаларлық сәттің бірі ақш президенті Джо Байденнің спикерлерді көзін жұмып тыңдауы болды. Және бұл көрініс шамамен 30 секундқа созылды. Кейбіреулер Байден ұйықтап қалды деп ойлады. Бүгін саммиттің басты спикерлерінің бірі Ресей президенті Владимир Путин болмақ. Бірақ ол өзі қатыспайды. Алдын ала жазылған баяндамасы жария етіледі. Путин ормандарды қорғау және жерді пайдалану туралы мемлекет пен үкімет басшыларының бірлескен декларациясы туралы пікір білдірмек. Құжатқа әлемдегі жалпы орман аймағының 85%-ын иеленетін 100-ден астам ел қол қояды. Ғалымжан Қараманұлы, Шотландия, Глазго, арнайы хабар 24 үшін.
Нигерияда мамандар көп қабатты үй опырлып құлаған жерде қирандыларды аршумен айналысып жатыр. Мұнда елдегі ірі қала Лагоста құрылысы бітпеген 21 қабатты ғимарат қираған еді. Соңғы дерек бойынша 6 адам ажал құшып, 4-ті құтқарылған. Үйінділер арасында әлі 100-ге жуық адам болуы мүмкін. Куәгерлері төтенше жағдай кезінде ғимарат ішінде көп жұмысшы болғанын айтады. Апаттың нақты себебі әзірге белгісіз. Негізі Нигерияда мұндай оқиғалар жиі болып тұрады. Өйткені құрылыс жұмыстары кезінде нормалар мен талаптар сақталмайды екен. Үйінділер астында көп адам болуы мүмкін. Өйткені оқиға кезінде ғимарат ішінде жұмысшылар жүрген. Таңертең мына жерде қара көлік тұрған. Ол құрылыс компаниясының иесіне тиесілі. Меніңше, ол кісіде қирандылар астында болуы мүмкін. Канаданың батысында орналасқан британдық Колумбия провинциясында екпеден бас тартқан 3300-ден астам медицина қызметкері жұмысынан шеттетілді. Дәрігерлердің жалақысы сақталмаған салдарынан өңірдегі ауруханаларда маман тапшылығы орын алды. Жоспарлаған операциялардың көбі кейінге шегерілген. Айта кетейік, жергілікті биліктің талабы бойынша қазанның соңына дейін ақ халаттылардың барлығы егілуі тиіс еді. Жалпы бүгінде аймақтағы 127500 медицина қызметкерінің 96% вакцинаның екі компонентін де қабылдады. Тағы 2000-ға жуық маман екпенің бірінші дозасын салдырды. Қалған 3325 адам иммунизациядан бас тартқан. Ала Нью-Йоркте 9000 муниципалды қызметкер ақысы төленбейтін демалысқа жіберілді. Өйткені олар коронавирусқа қарсы вакцина салдырудан бас тартқан. Бұл азаматтардың дені өрт сөндірушілер екен. Енді соның салдарынан қаладағы 26 өрт сөндіру стансасы қазір жабық тұр. Айта кеткен жөн, бұған дейін Нью-Йорк мэрі барлық муниципалды қызметкерлерді 29 қазанға дейін екпе алуға міндеттейтін жарлыққа қол қойған еді. Алдағы уақытта жекеменшік фирмалардың өкілдеріне де осындай талап қойылуы мүмкін. Израиль 20 айға созылған шектеуден кейін алғаш рет вакциналанған шетелдіктерге шекарасын ашты. Жаңа тәртіпке сай, елге соңғы 6 ай ішінде екпе ектірген азаматтар ғана кіре алады. Саяхатшылар өз елінде соңғы 3 күнде тапсырған ПТР-тест нәтижесін көрсетіп, Израиль әуежайына келген соң қайта тексерістен өтуі тиіс. Бірақ соңғы 2 аптада қызыл аймақта болған туристердің кіруіне шектеу бар. Израиль коронавирусқа байланысты шекарасын былтыр наурыз айында жапқан. Содан бері елге тек өз азаматтар мен арнайы рұқсаты бар шетелдіктердің кіруіне ғана рұқсат етілген болатын. Жапония билігінде шетелден келген кәсіпкерлер мен студенттер үшін карантин талаптарын жеңілдетпек ниетте. Бұл туралы The Japan Times басылымы хабарлайды. Бұдан былай Жапонияға іссапармен немесе оқу үшін келген азамат екпе қабылдаған болса, 10 күннің орнына 3 күн ғана оқшауланатын болады. Бұған қоса міндетті түрде санитарлық талаптары жіті сақталып, ПТР нәтижесі теріс болуы шарт. Десе де жергілікті билік Жапонияда немесе мейманның өз елінде коронавирустың жаңа түрі ушығады. Жағдайда карантиндік шектеу шаралары күшейтілетінін ескертіп отыр. Махалла өзбек дәстүрлерін сақтаушы. Бұл Өзбекстанда ғасырлар бойы қалыптасқан және өзбек дәстүрлерімен өмір салтының дамуына әсер еткен жақын көрші арасындағы қатынас жүйесі. Осы орайда ел билігі оны сақтап қалуды қолға алып жатыр. Яғни көп қабатты үйлермен қатар орналасқан қышлақтарды жаңғыртып, ондағы тарихи сәулет өнерін қалпына келтірмек ойда. Қазір көршілер тиісті жобаларды әзірлеп, тұрғындарға да сондай-ақ туристерге де ыңғайлы жағдай жасауды жоспарлап отыр. Тақырыпты Ташкенттегі меншікті тілшіміз Риат Шони тарқатады. Негізі махалланың нақты шекарасы бекітілмеген, яғни қанша үй болу керектігі белгісіз. Кезінде оның шекарасы былай өлшенген екен. Намаз басталар уақытта азан шақырған адамның дауысы қай үйге дейін жетеді. Сол баспанаға дейінгі қашықтық бір махалланың шекарасы болып бекітілген екен. Демек, әр махаллада бір-бір мешіттен болған, ал бұл Хас-имам ескерткіштер ансамблі алдындағы Барахан мешіті. 16-шы ғасырда Ұлықбектің немересі Наурыз Ахметханның тапсырмасы бойынша тұрғызылған. Көп жылдар бойы Хас-имам махалласының орталық мешіті қызметін атқарған.
Қазір бұл ғимарат туристердің сүйікті орны. Ташкентке келген шетелдік меймандар міндетті түрде осы маңға келіп суретке түсіп сәулет өнерінің таңға шайымен танысады. Ал Хас имам махалясында қыз-қыз қайнаған тіршілік. Бұрын мұндай жерлер мешіттермен танымал болса, қазір халық шайханаларда көп жиналады. Жазда бұраулаға үстелдер мен орындықтар қоямыз. Көбіне ақсақалдар келіп, шүйіркелесіп түрлі ойындар ойнап тұрады. Кештеріміз көңілді өтеді. Шайханада ақсақалдар жиі жиналып махалладағы мәселелер талқылайды. Бұл жерде асарлату дәстүрге қалыптасқан, ол хашар деп аталады. Той думанша салса махалладағы жан түгел шақырылады. Оған міндетті түрде палау басады. Сегодня у нас родился Бүгін жиеніміз дүниеге келді. Сондықтан палау басып, көршілерді шақырып, той жасап жатырмыз. Үйлену тойысынды мерекелер болса, онда көп кісі шақырамыз. Махалларда үйлер бір-біріне жапсарласа салынған. Тұрғындар бірін-бірі жақсы таниды. Кезінде махаллардың атауы сол жерде тұратын адамдардың айналысатын ісіне қарай берілген. Мәселен, қаланың бір бөлігінде әшекей тастар жасайтындар тұрса, онда ол зергерлер махалласы деп аталған. Хас имам Ташкенттегі ірі махаллалардың бірі. Бұрын бұл жерде 9000-ға жуық адам тұрса, қазір 6000-дай ғана халқы бар. Жақын маңда ислам өркениетінің орталығы салынып жатқандықтан көптеген үй сүрілген. Ол баспаналардың сүрілмеген қалап едім. Барлығымыз осы жерде туып өстік. Қазір көптеген көршім көшіп кетті. Бір-бірімізге туған бауырдаймыз. Енді не істейміз? Жаңа құрылысқа жер керек болып жатса, босатып береміз. Бірақ туған жерің болғандықтан қимайсың. Өзбекстанда махаллалар 1993 жылы заңдастырылған. Әрбіріне ресми түрде төраға таңдалып, жергілікті мәселелерді шешуге міндеттелген. Мысалы, ажырасуға бел буған ерлі-зайыпты бірден ресми органға жүгірмей, алдымен махалла басшысына жүгінеді. Осылайша аузы дуалы ақсақалдың бір ауыз сөзімен талай тұрмыстық мәселе шешімін тауып жатады. Қазір заманауи ғимараттар құрылысы жүріп жатқан шаһарда тарихи махалларды сақтап қалу жайы қоғамның қызу талқысында. Билік алдында қала көркін ашатын заманауи ғимараттарды салып қана қоймай, сонымен қатар махалларды сақтап қалу міндеті тұр. Биыл Ташкент қаласының аумағы кеңейтіліп, 8000 гектарды жер қосылды. Сәйкесінше, махаллалардың да саны артты. Қазір Ташкентте 575 махалла бар. Халық саны 2 700 000. Біздің ендігі міндетіміз тұрғындардың күнделікті әлеуметтік мәселелерін шешіп қана қоймай, тарихи құндылығымызды сақтап қалу. Қазіргі урбанистика жағдайында оны қалай жүзеге асырамыз деген сұрақ өткір тұр. Жоба келер жылы толық әзірленіп, жүзеге асырылады деп үміттеніп отырмыз. Ташкент әкімшілігі әзірленіп жатқан жоба бойынша 14 махаллада тарихи сәулет өнерін сақтай отыра, заман талабына сай жаңғырту жұмыстарын жүргізбек. Айта кету керек, бұл махаллаларда тарихи және мәдени құндылығы жоғары 30-ға жуық нысан бар. Ал Хас имам кешенінің аумағын өзбектер Жібек жолының Ферғана Сырдария дәлізіне қосып қойды. Бұл ЮНЕСКО-ның Қазақстан, Тәжікстан, Қырғызстан және Өзбекстан елдері арқылы өтетін Жібек жолы дәлізін зерттеу жобаларының бір бөлігі. Речони Санжар Шатулганов, Хабар 24, Өзбекстан, Ташкент. Ресейде спутник сөзі жыл сөзін айналды. Бұл сөз 9 мәрте жиірек айтылған. Мұны Пушкин атындағы орыс тілі институтының зерттеуі көрсетіп отыр. Ал екінші орында Ауғанстан сөзі жиі қолданылса, үшінші орында солтүстік ағыс сөз тіркесі жиі айтыла бастаған. Айта кетейік, бұған дейін жыл сөзін Оксфорд сөздігі жариялаған болатын. Бұл сөздіктің зерттеуі бойынша биыл вакс, яғни вакцина сөзінің қысқаша атауы көбірек қолданылған екен. Биыл ол өткен жылмен салыстырғанда 72 мәрте жиі айтылған. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше басты ақпараттық арнамен бірге болыңыздар.